Атова шоу. Атова, Атова шоу. Атова шоу. Атова телеканалында. Атова шоу. Assalamu alaikum, Атова телеканалының әзіз ықыласпентлері, қадірлі тамаша көйлер. Эфирде әпте дауымында ықыласпентлер асыға күтетіғын Атова шоу көрсетуі. Әзіздер, экранға жақынырақ отыруыңызды мәслихат береміз, себебі бүгін алдын айтылмаған гәплер айтылады, бүгін алдын айтылмаған хақиқатлар айтылады. Әлбетте, бүгінгі шақырған мейманымызда сізлерге жат инсан емес, өздеріңіздің сүйікті перзентлеріңіз болған Қарақалпақ эстрада жұлдызы Дастан Бектұрсынов. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, бізді тамашалап отырған бәрше. Ақылас бетлерімізге, көрермендерімізге. Әм сағанам, ассалам алейкум. Уалейкум ассалам. Қатты қуандық бүгін көрсетуге шақырғанды. Өзі сол көрсету керек болып жүр бе, дұрыс көрсету. Себебі бір екі кәпілер береді сол алдын айтылмаған сөздер деп атсыз ғой. Сол алдын айтылмаған сөздер бар екен, бір екі сол соны сездіңіз бе? Айтылу керек. Айтылу керек болған шығар енді. Енді көрсету тәсілінен бүгін көрсетуімізде әжейіп бір сәнеге тура келді. Дастан Бектұрсыновтың туылған күніне. Туылған күніңіз құтты болсын, бәрекелді болсын. Рахмет. Рахмет. Сізге барша жақсы тілектер тілейміз. Рахмет. Негізі сен зонатке уақытта туылған күнімен поздравить етейін деп ойлап қалдым. Көрсетуге деді. Сол енді осы әр сапар туылған күнге өз бір зат тура келетін еді. Өткен жылғы туылған күніме сол күнге кібен болып еді. Қонақтарым жерде көрікті алау. Әжайып бір сауға болып еді менің туылған күнім. Енді бүгін көрсету. Яғни бұл достарымызбенен, ықыласметтерімізбенен туылған күнімде сәубетлесу бақытына мияссар болып тұрмыз. Қуаншылымыз біздерде. Сізді күткен инсталлар да көп шығар. Дастан Бектұрсынов қашан шығады, оның ақиқатларын қашан естиміз дегендер. Демек, бүгін біздерде алдын айтылмаған гәптер ақиқатларды айтып атаймыз. Таймыз. Қалай ойлайсыз, біз қазір келген меймандардың ләжі барынша өмірін ақтарып, оның дөрекілігін ақтарып, ондағы бәрше қыр-сырын білуге әрекет етеміз. Бүгінгі болатын сұраулар қорқытады деп ойламайсыз ба өзіңіз? Иә, сол өмірімізде болған сұрауларды айтасыз ғой. Ең бірінші сұрау, Тимурмен неге ұрысып кеттіңіз, қойысып кеттіңіз? Ол тема. Ол тема сәл кейінірек. А, келдім ба, жақсы. Ол меніңше себебі елуге дейін сұрайтындар бар да, мен айтамын да, ой неше жыл болды, қазір ол 3 жыл 4 жыл болып кетті ғой оған десем, иә, елуге дейін сұрайтындар бар. Өзі Дастан аға, бұл дуэт мәселесі қатты қиын ба деймін, себебі тұрақты түрде сөйлесіп жатқан дуэт тек беномды білемін, одан басқасы бәрі бөлініп кетті. Ай, ол бенома бір үйде тұрады ғой меніңше, негізі екеуі бір семьяның перзенттері, себебі группа болып істеу қатты қиын екен. Мен ойлайтын, көп группалар қосылады, айырылып кете береді. Не үшін десек, бәрібір соған алып келеді екен. Алып келгенде қалай? Мен қолым тисе, оның қолы тимейді мәселен. Маған ұнаған зат, оған ұнамайды. Оған ұнаған зат, маған ұнамайды дегендей. Екеуіңіздің талғамыңыз бір жерден шығу қиын. Шығу бәрі қиын. Екі адамға бірдей ұнайтын зат табу қатты қиын екен. Енді қазіргі уақыттың ең актуал ақиқаты бұл. Газ болып тұрды. Сізде көлік қандай? Метан, бензин? Я, бензин, бензин. Маған айта беретін еді, сол метаным бар, шорларым бар ғой енді. Енді біз бір құямыз, жүре береміз. Сен жүре бер жаңа бензин құйып деп. Енді қазір жаңа очередьте жатқанын көріп, история түсіріп кетемін ғой. Ал қармаң деп, не қылатсыз деп, мияқта көрінесіз ғой деп. Енді расын айтқанда, бізде расы өзі біреудің қалтасын санаған жөте жақсы көреміз. Біздерге жеке айтады. Айтады, сен қанша адамдарға сен қанша ақша тапқаның қызық, бірақ оны қайтып тауып отқаның қызық емес. Біздерге қызық сол. Қайтып тауып отқан. Көрсетудің өзін емес пе енді сол? Онда көрсетуіміз айтпақшы болды. Біздерде дайырлығы бар. Болды. Ашықтан ашық. Дұрыс. Сәбет болады. Қазіргі уақытта айдап жүрген көлігіңіз Malibu 2 маркалы автокөлік. Дастан Бектұрсынов өзі институтта жұмыс істейді, тойға шығады. Ол машинды алады, онда елі ақшасы жиналған жоқ еді ғой деп қалып санап отырды. Бірақ естуімізге қарағанда Дастан Бектұрсыновтың қосымша бизнестері бар екен. Қосымша бизнес болғанда кредитке алынған машина, оны жасыруды керек жоқ. Себебі мемлекетіміз сол кредитті шығарып көп адамдар машылы болды. Мәселен, мен өзім қазір кредитті жамалайды ғой көп адам. Дейді, айына ай болмай тұрып кеп қалады. Айдың ақыры болмай тұрып жаңа банк оны кетеді. Не қалады? Мен айтамын да, сол кредит болмағанда сосын ере салмайды біздер. Мәселен, мен сол машинада 400 миллионлық машина мәселен.
Мен өзімнің осындай қып минет етіп, тойға шығып, айлығым бәрін жинап, ағанда есептеп қарасам, 50-ге шыққан уақлар алады екен мен де ол машинада. Өзім мен айына түсім белгілі ғой мәселен. Өзім есебіммен қарасам 50-ге шыққанда алады екен мен. Әзімде кредит имкенет, сен төлейсің 30%-ын беріп тұрдым машинасы. Уақытында төлесең, һәм әзір мен отпам бұл машинада. Баған енді себеп әзір керек бұл машина. Бәрібір жаспыз, жігітпіз. Жаңа езігіттің бір мұрат ат болар дейді. Бәрібір ең бірінші Матизаға уақытта папам әперді, соқта айтып ем. Болды, басқа машина керек емес маған. Ойбай, болды осы. Еш не қылмаймын деп ем. Бәрібір адамда жағдай өзгеріс болғысы келеді. Жаңа Матизден кейін ананы көргім келеді. Ананы деп, қазір мәселен мына машинам сатсам деген де ойлап қалғылар жорламай айтады. Е, не аласың оны артық? Олар бәрібір адамда не болмайды дегенде қанат па не алда қарап елен басқасын көргім келе береді. Сондай банк қызметкерлеріне рахметімді айтайын деп сол жерде. Себебі осындай имканиятты маған берген үшін. Сау болсын аман. Бәрі кредит тәмі жаман тарапын ойлай береді. Жақсы тарапын ойлау керек. Себебі ол кредит болмағанда мен ол машинаны міне алмайды. Дұрыс айтасыз. Қазіргі уақытта айтып отырмыз, ұл ма, қазір есептеп қарайтын болсақ, демек сіздің қосымша бизнесіңіз жоқ. Сұраудың жауабы сол. Жоқ. Жұмысыңыз сол институтта. Енді бірақ сондай ем гәпілер жүреді, сол КВН-нің себебінен ол сол жерде қалды деген. Яғни сіздің сауатыңыз емес, сіздің біліміңіз емес. Сіз КВН ойнағаныңыз үшін, сіз тек КВН үшін ол институтқа керексіз, сол үшін сізді алып қойған деген. Басқа зат үшін керек емес деген. Басқа зат үшін сабақ бермейді деген. Енді әркім әр қилығып айтады, адамдардың гәпін тыңласаң, ең бірінші КВН-ге келетін болсақ, дастан орнын бермейді, дастан жаңа жастарға рөл орын бермейді, жол бермейді. Олар ойлайды да, КВН-нің жолы мынандай деп ойлайды да, сол коридорында дастан тұрбаған деп ойлайды да. Мен айтамын, мына жағынан өт, мына жағынан өт. Ол сен кім шекілеп отырып, туран екі болып шық қалайсың. Мәселен, туран жастар болып шық. Туранның достары болып, команда болып шық. Қазір сондай дәрежеде имканиет қонақтарымыз ежелгілер таңдаған сіздің шығыңыз болады. Дұрыс. Міне, камерасы жігітті аласыз, монтажы жігітті аласыз, үшіңіз қосылып, АТВ командасыз мәселен. Яқ, иммуны туран болып шыққан ба десең, туранның екінші составы мәселен, үшінші составы сөйтіп шыға беруге болады ғой деймін да. Ол адамдар не қылады? Дастан жастарға жол бермейді. Ол жол бермегенде мен ойнама демеймін. Кеп ойна, қасында ойна, мынаямда ойна. Өзің өнерін көрсет, алып кет арман қарап, мәселен да. Біз сол нелеге гәп сөздеге жақсы болды, айт, теманы басылып алыңыз. Мәселен, Шұхрат деп алатын болсақ, мен қасымда жүретін. Шұхратым сол сондай болып келген адам болды командаға. Сенесіз бе, институтқа оқыға кірмей тұрып, 2 жыл біздермен бірге барып жүрген Ташкентке. Барып жүргенде қалай? Көріп жүрген. Қалай болады? Шерман артында жүрген. 2 жыл тек барып жүрген уақлар енді сондай зат бар еді. Институтта оқымасаң, Туран командасына ойнай алмайсың деген зат бар еді. Талабалы уақнамасын көрсетеді одан кейін. Бірақ қазір сен оқисың ба, жұмыс істейсің ба, қалай адам қатынасын хақысы бар. Өзі қалайсы болды қыланды. Әне, мүмкінет көрінді, олам жүрді, сөзін, берген сөзін айтып білді. Бірақ қазір қарап тұрсам, бір команданың лидер, бір команданың чемпион болып тартып отқан адам. Олам сол жоқ жерден келген адам. Олам мәселен жатастырағы жол бермейді бізге бізат деген олам қасы қап кете береді. Жаңа тема басылған жақсы болды. Тема басылғанымыз бұл үлкен тема. Сіз сол қырғызы менен әр меніңше бірнеше көрінісілерде қошласу сөзін айтқансыз. Қошласқансыз. Бұл негізі қошласу сол уақытта арасында да сіздің пікіріңіз, сіздің қарарыңыз болған ба? Ямаса соның өзінде яқ мен бәрі тәкірір айналып шығаман деген ойлар болған ба? Иә, қоштасу растанын болған, себебі қоятын жеріне келген, келгенде қалай? Кібенде тек мен тема болып кеткен уақыттарым болған. Дастан нелі жүтті, дастан мен айтамын, ау сахна кең емес пе, мен шықпай қалғаным менен болады ғой бұл деймін да. Мен не зиянын бар? Ол қазілден ойнағанымыз айта береді, мен не зиянын бар деймін да. Мен үйінің алдында барып ойнап отқан жоқпын ғой. Ұйықлап жатқан жеріне барып тұрып-тұрып деп көрініс ойнап беріп отқан жоқпын. Сахнада ойнап отпа, керек адам көреді. Керек адам, керек емес адам өткеріп жібереді. Осы жылы ойнамайман деген қарармен тек балаларды әкеттім Ташкентке. Әзиз Назаров бар, Бақтияр Шәрібаев бар, бірақ олар ойнаймыз деді. Себебі ол институтта әзірге магистратура, екінші курс.
2-3 курс болганда ойнайык. Ал биздер үлөсүмүз кусайык магистрлардын атынан. Деп ойнап барып эди, бирок тилекке каршы прогон болду 3 күн алдын. Прогондо көп стар алып санат, һәм көп балдардын ролу кыскарады, сөзүн дурсап жеткирип бере алмайды. Соң кесени мен кайтып ойноп кеткенмин. Даже мен сол дарыждык сахнага тайланбай барып, костюм шалбар жок, ак көйлөк жок, кан ус кийимим бар. Барып сол кайтып бир күн калганда мен кошулуп ойноп кеткен ушул сондай болду. Себеби Туран мен үчүн Турандын утулганын мен калебим. Ол мен ойнайын ичинде ойномайын. Баарым Туран сахнага чыккан убакта мен чыккым келет баарыбир жерде. Я акында чыгып просто айткым келет, я басында чыгып. Ташкентте Алмака Умарбеклердин сондай усунуш болгон. Я чыкпасаң болмойт, балдардын жагдайын көрүп турсаң. Мен балдарды жамандап аткан жокмун, просто балдарда азыркы Турангандын составында өзбекче сөйлөгө аударып аткан окулар бир албыраушулук боло берет да, жетке бере алмай кала берет. Сен ана калпакша ойногондой болмойт баарыбир. Һәм Ташкентке сахнасы баарыбир албыратат. Ул жерде башка аудитория, башка мухлис дейди ғой, башка сахна. Біздерге ме албырамыз елеге дейді мәселен. Микрофон қосып, өшіріп, албырап жүріп. Енді ол уақыты бар шығар, мен білмедім, бірақ ойын қашан точно. Енді жақында осы жыл басқа бір проектілерге араласып жатырмыз, Құда қалайса, Ташкент қаласында басқа бір командамен қосылып шығуға. Бәлкім сол жақтан шығып кетсек, квенді қойып кететін шығармыз бәлкім. Ол қазіргі уақытта қобызы расында да ұлыма тактикасы өзгерді қазір. Жас үлкен, жас кіші, студент деген нәрсе болып жатқан жоқ. Үлкен қалеген, қалесе мұғалімдер барып қатынассын. Жұмыссыз балаларым қатынасуға болады мәселен. Жәрмеспеген жастар. Меніңше біздердің Тұлпар командасы шықты. Қыздар. Тұлпар командасы қыздар шықты. Оларға да сіз басшылық еткенсіз. Мен ол идеяны мен бермедім оларға. Мен Туран қыздар қып шығаражақмын оны. Туран қыздары қып шығарып қатынастырамын десем, ояқ рұқсат бермей қалды. Себебі бір институттан, бір мекемеден мәселен бір команда шығуға ақысы бар екен. Қазір оған рұқсат берсек деді, әме 4-5 команда тастап кетеді. Сол үшін бір мекеменің атынан тек бір команда шығуға ақысы бар екен. Сол үшін ұсыныс болды. Қазір бір оқу орнының атынан шықты. Самарқанд ветеринария. Ауа, сол институтта бір екі қыз оқиды екен. Һәм жаңа қыздар соған шақырды. Жаңа айтып отқанымдай, бірлесіп Тұлпар командасы, алдынан Тұлпар деген команда болған, сол жақтың атынан шықты. Бірақ сол шығуына біздер ілаж бойынша көмек бердік. Себебі Қаралпақтан осы уақытқа дейін қыздар командасы Ташкентке барып көрмеген. Соны апарып чемпион қылу біздердің ниетіміз еді. Бірақ тілекке қарсы сол қыздарым сондай албыраушылық болды Ташкент қаласында. Оны өздері жақсы сезеді, біледі. Себебі біздер сахнада бармыз, өте қаптанды қарап тұрмыз. Бәрібір албырады да, нөкістегідей ойнамады. Сен нөкісте сайлашта амфитеатрда шыққан уақытлар олыма һәмме эффект беріп, һәмме ау бұл қаяқтан шыққан қыздар кім даярлаған деген сөздер көбейіп еді. Біз ойлап екен сол темпте кеттік. Демек яқ сұрау жауап шартында сол жерде болып өтетін болғаннан кейін албыраушылық болды. Бірінші мәрте шығу бәрі. Құда қаласа ендігі жылда жақсы нәтиже ерсет деген ниеттеміз. Бұйырса олар енді басталып жатыр ғой. Біз сондай габи естіктік. Туран сол Тұлпар командасының ортасында сіз болғансыз, һәм сол жерде ақша ойнаған деген кәпілер естіп жатырмыз. Кім Туран мен екеуінің ортасында? Туран, Тұлпар командасы. Тұлпар командасы бір оқу орнының атынан шығады. Һәм сол екі ол оқу орны ақша ажыратады. Ақшаны сіз алғансыз ба? Олар сондай бір жатлар бар. Екі команда рұқсат бермей қалды. Мен негізі ниетім Туран қыздарын шығару керек еді оны. Һәм эффект береді, һәм Туранның тарихында ол зат болмаған еді. Мен сол зат жарата жақ едім, бірақ келіспей қалды. Ендігі жылдар болып қалар бәлкім. Бірақ қарап тұрсақ дастанаға, сіздің таярлап барған әзілдеріңізге қарағанда импровизацияңыз көп өтіп тұр ол жаққа. Кейінгі уақытлар ол сондай зат болып кетті. Сондай зат қызық болып кетті мен халыққа. Тема қызық емес пе әзір? Біздер сеніп барған әзілдеріміз татпай қалады ол жаққа. Мәселен, бірінші таптың басына, үшінші таптың басына ең күшті әзілімізді қоямыз. Жаңағы орташа дегенді орталау қойып, ең ақырына күшті әзіл қоямыз да. Бірақ наоборот болып кетеді да қазір халыққа.
Басын да сатпай қалады, ортадағы күшлерсе күшіп кетеді. Ең арқы ұйқып қалады дегенде. Сонын сахна шешеді деген зат сол. Бар зрительді қабыл ету. Хамнандай орлар бар, мәселен, бірінші болып шығатын команда қиын болады. Себеп зал тайын емес болып қалады. Дұрыс. Музыканның ең ақырында шыққан оқылар бір оқылап пәнчеп қаламыз. Себеп зал шаршап қалады. Сонын қап тым қатты болған. 2018-де ме сондай уақыт болған. 1 мен 3-те максимал алып келіп, 3-ші жатты бізді ең ақырға қойған. Ең ақырына қойдыңыз зат 6 команда, Ыстықлал сарайы, суық іші. Қыстың күні болған. 3,5 сағат па болған күбен. Біздер 1 мен 2-ші тапты максимал алып тұрып, 3-ші балды, 3-ші тапты ең ақырға қойған. Ойнатқанда себебі 1-ші тапта 3-ші болып шықтық. 2-ші тапта бір зат болып шықтық. Әр этапта әр қайлып шығасыз деді. Үшінші этаптың ең ақырына қойдық. Бізде шығып айтсақ, зал күлмейді, не айтсам. Себебі зал шаршап қалған. Себебі 2,5 сағат, меніңше 2,5 сағаттан кейін адамның күліп-күліп, ар жағы уже күлу қиын болады. Себебі шаршайды адам. Хам айтып жатқан күлгісем келмейді, себебі күшлі әзілдер кетіп қалады да баста. Сен кішкентай әзілін қабыл етпейді. Сондай жерден панчинг оқылар болған. Негізінде өзгеріс кіргізіп үй тапсырмасын бірінші этап қылып қойыпсыз керек енді. Енді негізі енді Қазақстанда қазір сондай жетіп болыпты. Бір этаппен жарысып отырды. Меніңше сондай болу керек. Бірде сондай болу керек. Күштің бәрін бір этап құрады болған. Себебі қазір командалардың бәрі бірінші этапқа күшті орып барады. Бірінші этап жүдә жақсы болып шығады. Кейінгілері сәл мәнсіз болғаннан кейін ықыласпендерді. Себебі темам түсініп қалатын болды. Қазір мен өзім кімен көріп отырмасам енді айтсам мақтанған емес, енді неше жылдан бері кібені жүргеннен кейін шығар. Мәселен, әзі мен мынаны істеп шығаратын болсам 10 жылдан бері. Мынаны әзі сен мынаны істеп бастап отырсаң, мен білемін де өзім мынаны істеп отырғанды сен. Қандай болып шығады? Ауа, өз істегеніңнің қолынан белгілі. Кібенде де сондай болып кетті. Хазілден айтып бастап отырмын, мен біліп отырмын. Әзі мынандай деп айтып жібереді сол. Бірақ сол халыққа қызықты сондай. Біздер ол жақтан алып шыққымыз келмейді. Біздер жаңағы күшлі, кәм кейіні бар. Әләж болсам, кішкентай қасыққа емес, үлкен қасыққа асылымыз керек та. Бірақ Ташкентке кішкентай қасықтар өтіп жатып та. Жеңіл күлкі. Сондай ма? Жеңіл күлкіге құмар болып бара жатып та, қазір қарайтын болсақ та. Қазір қараймыз, дастан Туранға керек. Елі уақыты өткен жоқ, мысалы, әзілдері залға өтпей қалып жатқан жоқ, залға өтіп жатыр та, елі орны бар. Бірақ дегенменен не үшін Туран командасындағы балаларды сақлап қала алмады дегендей. Себебі қазір сіз Дастанбек Тұрсынов болып тұрсыз, неше жылдық тәжірибеңіз бар. Қасыңыздағы балалар дұрыс, оларда шапқан балалар. Бірақ дегенменен екі жақта үлкен парк бар болып қалыпты да. Яғни үйлесуі қиын болып отырды. Себебі көбісі институт бітіп жұмысқа кіріп кетіп отырды. Жұмысқа кіргеннен кейін бәрібір Туран командасы финалға барып чемпион болады, мәселен, 18, 20, 15, 14. Менде де сондай уақыт болады. Мәселен, 20-да чемпион болдық па, енді 4-5 жыл қана біздер чемпион болмаймыз. Себебі бізде шығармау әрекет етеді. Басқа командалардың чемпион болу керек. 130-дан көп команда бар Өзбекстан бойынша. Биыл бізде сен партып финалға шықпайтынымызға. Просто бару керек, шығу керек болған, шықтық. Себебі мен болғанда да сөйтетін. Себебі тек қарылпақ ала берсем қызық болмай қалады. Алмасы алды, одан алын Туран алды. Биыл я Ташкент алады, я былай алады. Алу керек. Онда не аламыз, Агролайфтан үмітті үзе берейік көбісі. Я, ғын, бәріп сақна шешеді, бірақ олар соған әрекет етеді. Себебі бас жақыларға қызығы болу керек. Жаңағыдай сақлап қалмады деген команда, мен еш уақытқа дейін ешкімге сен басқа командадан шық, сен Туранға керек емессің демегенмен, өзінің қалеуіменен. Мәселен, Алмас кәншілік институт жұмысқа кірген әкім Шұрат. Жұмысқа кіргеннен кейін сөйдің арын аралап, соның командасына шығуға әрекет етіп жатыр міне. Көз тимесін, жақсы, олам Туранды басқарып тұрсың. Одан Юсуп Шомарайдың атынан шығып жатып тұр. Нәтиже жақсы, олам Туранның баласы мәселен. Бақтияр сондай бір жаққа барады мәселен. Азиз сондай. Бірақ және бір не жерлері бар. Шәкірт дейді, аға деп келеді, ұстаз, үйрет, бетекте мен шыққым келеді деп келеді, бірақ сондағының арасында бәрібір шықпайды емес. Кітте залға көрінбеді, лицо жинайды.
Бирек адам таныйды энди көшөдө. Сен төнөшсөң, ол дейт, көтөрө алмай калып, кырсып чыгып кеткен балдарым болгон. Шасыра жер жок. Маган карсы ша бир затлар тистеп, мен бир затты сезем, бул бир затты тистеп жана жүрөт го энди. Эйди мында баарым чыккан убакыт унутпоо керек. Саң ким жол берди, ким үйрөттү, биринчи устазың дейт го баарым. Созат унутуп кететин жигиттер бар да. Жок эмес, туран командасы болгон сондой балдар. Бирок азыркы убакта содан эн баарым мен бир заттан жолум жүрүшпөй атса, же айтып атсаң, айткан хазым тартпай атса, кошук шарсам кошум кыйт болмай атса, значит мен бир затты истеген мен өзүмө. Я жолдуз кесене не болгон мен? Я бирөөнүн күйөүнө тийген мен сейинде деп ойлоймун. Ам сол дарежеде бир күн сондой болгон, эн биздер эми звезда, жан жолдуздук болот го энди. Ал ойбой жан уткамаклар дастан дастан деген көтөрө алмай калган шарбыз. Сахнанын мисими кеткен шарбыз. Бир күн нам болдулган мен чыгып алды. Тым 4-нчи күн ба, 5-нчи турандын тарыхында озот болмаган. Сүйүп үйгө барып ойлонган мен сабакта. Кане мен кимге эстедим? Кимге, кимдин күйөүнө тийдим? Кайсы устазыма, маселен? Деп ойлонуп карасам, сондой жерде иштеген экен мен. Бирок сүйүп кечирим сураган сол күн зона кетип. Бүгүн билдим. Ол ойунда эмес жок. Оо, яак, мен онун күйөүмө мамадым деп атыпты го. Энди баарын күйөүгө аман берем. Менде бүгүн сондой жагдай болду маселен. Ул кордон кор болуп аткан жок озат. Себеби эмнеге маган алдын карасатын эт, сахна карасатын эт. Өмүт келетин эт, кийин ото кимей калды. Ана балдарыбыз үйдү ойлонуу керек да. Себеби сол балдарда сондой жагдай болуп жатты. Жүрүшпөйчүлүк болуп жатты да. Ону бирок таанагысы келмейт да алар. Ондай шагирдлерим бар. Оо, капа болмайбыз. Энди бир суроо келдим мен имкониятан пайдаланып алай. Менин кәсіптесім, достум Рахат Сабиров. Ол менен кандай машкалалар турандык ойнау үчүн? Мисалы, Рахатты кат сондай өмөтлү адам бол. Ол калай өмөтлү? Себеби туран командасында факультетскийде ойнаган балдар алынат туран командасында. Институтта факультет арасында ким өткөрөм? Сонун факультет. Өткөрүүдөн максат ишине туранга бала алуу. Ол факультетскийде катнаша алмай кийин келген ол. Сол күн бир окуя келе алмайган, я оң командасына амаган факультетский болуп атыпты. Болуп аткандан кийин Полат деген жигит бар туран командасында ойнаган коңуратчы. Ол онун бир энелериме бир зат. Шагирди болом бир оякта. Сүйт кимен болуп атыпты? Полат келди маган, мен жүрү мен баслоочумун. Мына баланы деп туранга асаңо депти. Ким бул десем, Рахат деген бала коңуратта ойнаган. Эмнеге чыкпайды онда кип факультетскийде? Чыксын бир каун. Я командасы коспаган дедим, үлгөрө алмайган. Чыга алмайт деди. Неге чыга алмайт? Туранда ойын болсо чыксын. Я үлгөрө алмайт. Онда деди шанс берип көрсө деди. Мен айттым, бүйтүп асам калган балдар өкпүрөйдү го, калган балдар бишене минет этип чыгып индеп атыпты. Онда биздер эмне сүйтүп кирсек болот экен го деген ой болот го аларда дедим. Я жүрө берсиндер деди. Бир рөл бер айтыр. Көрүн жүзүн сөн деди. Жакшы деп биздин номерди бердим. Жаза берди Рахат. Одан кийин Наурыздын таярлы басталып кетти. Институтта Наурыз болуп чыгып атпыз туран мен. Ага качан барайын дейт. Ким сен Рахатпын? Өзүм айтам ана жакшы. Себеп көп да ондай балдарым. Мен сахнага жарасатын балдар бар. Айтам аңсат көрөтүн балдар бар кимен. Мен чыгып күлдүрүп сайман. Бар аңсат эмес сахнага сонун жазатын балдар бар. Рахат жакшы өзүм айтам деп жазаман. Ары бир сүйүп уйлатайын деп мен пайдасы жок. Рахат уйламайт, 2 күн ийжен жазат ага. Мен барайын ба? Ага таярлык барма бүгүн. Сүйтүп жана Полат кайтадан зона кетти маган. Себеби Полат маган тааныштырып кетти ойин. Дастан деди. Анам ала деди, мааным чыга берет деди. Бир чакырса деди, таярлык. Наурыз го деди, Наурызда жүрсүн бир сетинде. Жакшы деп чакырдым сүйтүп бүгүн таярлыкка бар дедим. Сондой жерде бала таярланып атып жүрсүн. Сүйтүп балдарга айттым, Рахат деген бала барат. Жүрөт көрөсү сул жерде. Бир жер бир үл берим, бир жерден чыгып көрүнүп кетсин. Болду. Ол жүрсө болду экен да сөздөн. Себеби ситуацияны үйрөнүү жак кимен го кызыкан ол. Аумедиле деп аткан себеби туран тарыхында аз он эсет болмаган болсо сол бала сүйүп кирген. Бирок сонун аклаган кирип. Жүргөн, керек жеринде минет эткен. Сол дарежеде жакын болуп калган. Бирок сол дарежеде факультетскийде ойнаган, туранда ойнаган. Даже капитан командага дейин барган ол. Минетинин аркасы. Обыраңы жа машкала жа неге ортасында. Азыркы убакытта мисалы Рахат Сабиров басқа бір жұмыс жасап жатқан жоқ, яғни ол КВН ойнауға рұқсат бермейді ғой.
Ya bir de ol talant meselesine gelgende mi? Ne üçün Turan'ğa alu hazırgı vaqtta? Ol keyin-keyingi jılı, 2 jıl aldım barğan şar demen, olardı apardım men. Özlerini oynattım tek, men oynaman. Al xabarımız var. Со вақта ол өздер ойнаған вақта түсінген мен. Маған өкпілі бірінет рөлдің бәрін дастана қалады, біздер хә дейміз, бір зат. Сол вақта мен жағдайым түсінген, сөйтіп бірінші тап қаптылдан қарап тұрып, өш албырап тұрып да, бәрі. Деп атыпты, деп өш бегілі болады адам, өш бізде бір қарғаны білеміз өш албырап атқан. Шық боп, айт, бірінші таптан шық кетіп айтқан бірақ, дастана са, сен қапсырасы деді, деген. Her oyunda sem qalat kimiz, sem çıxat kimiz. Sev sözün bəri sizgi 80% bizə dedik, hə, ava deyimiz. No qatdı qıyın zat degen deyib so vaqtda men tur düşüngəndə, biraq soğan deyin qatı düşünüb kəyin bulun mümkün. Oğan ama rahmet düşüngən üçün. Biraq odan kəyin sol nədən kəyin ol atıba girib getdi. Men onu bir iki mərtə çağırdım. Klip sömkəyə çağırdım. Kel deyib. Bər biram özün şagirdindən ininindən kütəsən. Ол түспей ақ қойсын клипке. Сөйді жүрін күтесің да. Өз төрт адам шақырып қойбым. Сөйімге, оның үшеуі келді. Рақат кемей қалды да. Сөйіп қақтасың десем, нөксті мен деді. Қоғанаттаман дегенде түсінетім оны. Ол клип үшін келіп шарт емес. Нөксті болғанын шақырсам, кемей қалды. Содан кейін оған қапа болғанмын мен. Себебі мен оны күнде шақырып атқан жоқпын. Бір. Сөйімге шақырып атқан. Екі. Келіп шығуға шақырып атқан жоқпын. Мен сол жерде көрінсін. А мен қасымда болсын деп шақырып келмей қалған. Содан мен оны қапа болғанмын. Мен бір ең жаман жерім қапа болып қала беремін. Бірақ кейін ұмытамаймын. Бірақ сол уақыт емес, бір күн, екі күннен кейін қош. Ол жаңа сондай болған шығар. Кейін түсінемін де, бірақ сол уақытта неппен ашуланып рахатқа көп не қойып тастағанмын. Қайтып шақырмаймын, қайтып айтпаймын болды деп. Себебін білдік. Бұл сұрауды не үшін бердің? Маған ойламаң, Рахат оны бұйыртта беріп айтқызып атқан жоқ. Рахаттың әттегі сізді шақырып атқанымыздан хабары жоқ. О, одан кейін жақсы болып кетті қазір Рахат. Қазір айтайын деп атқаным, себебі Рахат бір күні сондай Instagram тармағына сондай не қойды. Туран, рахмет. Сондай-сондай, мен сіздермен сондай-сондай қалай бір қоштасу есімімде. Бірақ соның өзінде Рахаттың Туранды қимай тұрғаны көрініп тұрды. Себебі бір жылға дейін Instagram описаниесінде оның Туран Palencial Champion деген жазулар тұрды. Хәм бір жылға дейін тұрды. Меніңше енді өзімнің ұғуым маған естіп деген жоқ. Тап бір сағынып жүргенде қанекей шақырып қалса дегендей дәмесі болғандай сезілді. Хәм бір жылдан кейін алжаспасам жақын арада соны Туран Champion дегенлерді алып, хәм қазір атып журналисті басылаушы деген описаниеге сол жазуларды қойды. Айтайын деп отырғаным, мен білмеймін ортаңызда қандай нелер болып өткенін, бірақ дегенмен Рахат меніңше КВН-ге лайықты жігіт дегендей ой. Енді қол болмаса құрдан құр болын. Чемпион болмайды факультетінде. Бәрібір өзінің минеті ғой, бәрібір рөлі бар. Сондай іс барда Туран командасында ойнап кеткендер бәрі мен ойлай берген жерде бәрі мен ойлап жүре беремін деп не. Көп адам жа көріп қалсаң көп Туран командасында ойнаған балалар, сахнаға көрмей кеткен балаларым бар мәселен. Танымайды, Туранда ойнамын десе сенбейді екен. Мәселен, жұмысына барып, ал не қылдың, бір зат тәдбір өткересің бе, мен Туранда ойнамын десе сенбейді екен, YouTube-ты көреді екен. Бір шетінде тұрған. Олар сосын түкітеді де, жаңа кіммен бастанса, мен шақырады емес, өзіңіз звонок кету керек. Звонок кетті, маған звонады, мәселен, дастан. Мен бара жаған биыл ойнай жатқан Туранда дейсің, ол айтпаймын кеңшілік қалайсың 30 адам болып шық, қалайсың 40 адам болып шық. Мен рөлім бар, мен мынандай деп айтайын дейсің, маған ұнаса шығарамын соны, себебі Туран ұтқан мағаным керек. Сол зат істемейді, мен айтамын да балаларға, сіздер идея шығарың, ойнаң, маған қарап қалмаң, сен бір сәт тауып кел деймін, мен мынандай істеймін деймін, маған ұнаса мен шығарамын сені деймін да, өзің ойна сол зат деймін басынан ақырына дейін. Сөйтіп ендігі жыл мен саған звонок етейін деймін да, мәселен қыдырнаясың. Туранға келсе ойнаса деп соған мәжбүр қылдың мен деймін да. Оя қаймыз отырып алады да жаңағыдай өкпе жаңағы неге мені шақырмайды өзі кете береді қасында төрт баланы алады мағанам қане он бала болып кетсек қане қырық бала болып кетсек мен соған әкелмейді да соған әкелу керек. Атова телеканалында